Өзіме сенуді үйреткен, өнерлі жағымды аша алған ұстаздар, сіздермен арманның асуына салғам. Ұстаз – жас ұрпақты жақсылыққа тәрбиелеп, ізгілікке баулайтын, білім беретін оқытушы. Өмірде өнегелі, өнерлі, тәжірибесі бар адам ғана ұстаз бола алады. Жандос Нұржанов. Ұстаз болу – жүректің батырлығы, ұстаз болу – сезімнің ақындығы, ұстаз болу – мінездің күн шуағы, азбайтұғын адамның алтындығы. Ұстаз болу – өте үлкен бақыт. Ұстазы өткен жалықпас, үйретуден балаға демекші, ұстаздар ешқашан бізге білім беруден жалықпайды. Ұстаздардың еңбегін бағалау керек. Ол кісілер бізге тек қана білім ғана емес, өмірлік тәжірибе де үйретеді. Ұққаның болса, жақының көмегі, ұстазың жақсы болса, ақылың көбейеді демекші, біз әрқашанда өзімізге алғашқы үйреткен ұстазымызды бағалауымыз керек. Мен үшін жақсы ұстаз бәрінен де артық, өйткені ұстаз – мектептің жүрегі.